Өзгеде тақырыптарға келсек, Қазақстан қаржыгерлер қауымдастығының директоріне сәйкес, өткен жылдың алғашқы 3-90-ында республика бойынша қолма-қол ақшасыз төлемдердің үлесі 86%-ді құрады. Қазақстандық кәсіпкерлерге бүгінде банктердің мобильді қосымшалары арқылы жеке кәсіпкерлік ашып, шотқа төлем қабылдау мен салықтарын төлеуге мүмкіндік мол. Жібекжан Хайдарованың кәсіпкер атанып, өзісін дөңгелетіп жүргеніне 2 жылдан асты. Елордалық сауда үйлерінің бірінде сөмкелердің түрін сатады. Іскер әйелдің айтуынша, елімізде кәсіпкерлік пен заңды жұмыс жасауға көп жағдай жасалған. Ал тауарға төлем қабылдау әлдеқайда ыңғайлы бола түскен. Я ранее работала продавцом. Мен бұрын сатушы болып жұмыс істедім. Сол кездері үнемі қолма-қол ақша қабылдайтынбыз. Бұл өте ыңғайсыз болатын. Себебі тұтынушыға ақшаны ұсақтауда көптеген қиындықтар туындайды. Ал қазір төлем қабылдау жеңіл. Қолма-қол ақшасыз QR-мен қабылдаймын. Яғни бұл клиент үшін де, мен үшін де ыңғайлы. Кәсіпкерлердің көпшілігі қолма-қол ақшасыз төлем қабылдаудың заманауи әдісіне дән риза. Барлығы мұның өздеріне де, тұтынушыларға да ыңғайлы әрі қауіпсіз екенін айтады. Кәсіпкерлер мысалы бұрынғыдай қолма-қол ақшаны іздеп отырмайды. Мысалы қайтар бір ақша берген кезде, төлем жасаған кезде оған қайтарым жасау керек, оған сдача дейміз ғой, қайтарым беру керек. Сондай емес, қазір кезде онлайн төлемдер өте ыңғайлы кәсіпкерлер үшін. Жалпы мобильдік осында қосымшалардың дамуы жалпы кәсіпкерлерге де тұтынушыларға да мемлекет тарапынан да өзінше бір жағымды әсерін қалдырып отыр. Банк қосымшаларының онлайн сервистері төлемді тез қабылдауға мүмкіндік береді дейді іскерлер. Әр сатылған затын ескі тәсілмен дәптерге тізбейді. Осы тұста мемлекеттік кірістер комитеті қазір шағын және орта бизнесті дамытуға жақсы жағдайлар жасалғанын алға тартады. Бүгінгі таңда мобильдік аударымдарға қатысты сауықтық бақылау тек критерийлерге сәйкес кәсіпкерлік мақсатта осы ақшасын алу мүмкін деген күдік келген жағдайда ғана бақылау жүргізіледі. Және ол үшін жеке тұлғаның жеке шотына, мысалы үшін 100 әртүрлі адамнан бір айда мобильді аударымдар келіп түссе, және де аталған үдеріс үш ай қатарынан қайталанса, сол жағдайда ғана бұл ісіге қатысты банктер ақпаратты салық органдарына беретін болады. Және де бұл ретте жеке мақсатта пайдаланып отырған мобильді аударымдар бойынша ешқандай бақылау жүргізілмейді. Осы тұста бізде сатушылардан төлемдердің қай әдісін жиі қолданатынын сұрадық. Тұтынушыларға қандай төлем ыңғайлы? Мынаны жазамыз, басамыз, тиқ, все. Мынаны ақша ұстамайсың, сдача іздемейсің, жақсы. Төлемдерді QR арқылы қабылдаған тиімді деп ойлаймын. Себебі бұл өзіме де ыңғайлы, және келіп жатқан клиенттерге де ыңғайлы. Мен көбінесе тек қана QR-мен қабылдаймын. Бүгінде банктер қолма-қол ақшасыз есеп айырысудан өзге жеке кәсіпкерлік пен шот ашу сынды көптеген ыңғайлы онлайн сервистерді ұсынып отыр. Ал POS терминал мен касса тегін. Сондай-ақ кәсіпкерлер салықты онлайн режимінде төлей алады. Бұл қызметтердің барлығы жұмысты заңды түрде жүргізуге мүмкіндік беріп отыр. Айнұр Қуатқызы, Самат Сүлейменов, хабар.